Арста, халық саны өскен, бұл әлеуметтік нысандарды көптеп салуға және экономиканы ұлғайтуға сеп болады. Нәтижесінде жаңадан 4 мектеп салынады. Көп қабатты үйлерде бой тіктеуде. Жаңа жұмыс орындары ашылып, халықтың қажеті үшін инфрақұрылымдар тартылуда. Арыс қаласы әкімінің оңайда атқарған жұмыстары жөнінде алдағы бейне материалда. Былтырғы жарылыстан соң Арыс қаласына үдіре көшкен ешкім жоқ. Қайта халық саны артқан мұны қала әкімдігі жарылыстан соң халыққа көмек берер кезіне санақ барысында анықтаған. 2020 жылдың 10 айының қорытындысымен Арыс қаласында халық саны 76998 адамды құрап, 2019 жылмен салыстырғанда 2.6%-ға өскен. 100 мың теңгеден ақша бердік қой. Әр азаматқа, төтенше жағдайдан зардап шеккен азаматқа 100 мың теңгеден берді. 100 мың теңгеден берген кезде Арысқа тіркелген азаматтар деп бердік қой. Сонды кезде есептеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы сол төтенше жағдайға дейін және одан кейін есептейтін болсақ, қаланың халқына 1,5-2 мыңдай адам қосылған. 20-шы жылдың 10 айында негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі 12 миллиард 118 миллион теңгені құрап отыр. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 133.9%-ға артып отыр. Тұрғындарды баспанамен қамту мақсатында Нұрлы жер бағдарламасы бойынша Арыстағы Көктем 2 шағын ауданынан 8 көпқабатты үйден 366 пәтер халық игілігіне берілген. Қазір Көктем 2 шағын ауданында әрқайсысы 36 пәтерлік 3 көпқабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. Бұдан өзге 60 пәтерлі тағы 2 үйдің құрылысы қарқынды жүруде. Арыс қаласында өнеркәсіп өнімдерінің көлемі 2019 жылдың 10 айында 3 миллиард 904 миллион теңгені құраса, 20-шы жылдың тиісті кезеңімен ол көрсеткіш 4 миллиард 696 миллион теңгеге жетіп, өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 107%-ды немесе 792 миллион теңгеге артып отыр. Биыл Арыс қаласы бойынша орталықтандырылған сумен қамтамасыз етілген халықтың үлесі 96%-ға жетіп отыр. Қазір Аққала мен Көкжиде елді мекендеріне су құбыры тартылуда. Келер жылы Дерменедегі Орманды ауылына су жүргізу жоспарланған. Жалпы Арыс қаласында 32 елді мекеннің жоспар бойынша 24 елді мекені табиғи газбен қамтылуы тиіс. 8 елді мекен шалғайда орналасуы мен халық санының аз болуына байланысты экономикалық жағынан тиімсіз болып есептелуде. Нұрмахан Кенжехан, Нұридин Исқақ, Мұхаммолда Дос, жаңалықтар Түркістаннан.